Сәлем, достар! Сіздермен бірге Баха KZ арнасы. Бүгін біз, достар, сіздер көп YouTube'қа қалай видео салам деп ойланып жүрген шығарсыздар. Мен сіздерге соның жауабын тауып беретін боламын. Ең бірінші біз Play Marketке кіретін боламыз. Play Marketке, міне, мынаған жазамыз, қараңыздар. Қараңыздар, Мобизен, көрдіңіздер ме, достар? Мобизен қазір шығатын болады. Шықпай кетті емес қазір, достар. Міне, ашылды. Енді біз, сіздікі қандай? Мысалы, сіздікі LG, Samsung, менікі Samsung, сондықтан, міне, Samsung-тікін басамын мен. Міне, өзімде жазылып қойған. Сіздікі егер телефоныңыз ескі болса, онда бұл Мобизенді көтермейді. Мобизеннің LG да бар, түрлісі бар. Сол сосын сол Мобизенге кіреміз де, осылай мен сияқты видео түсіреміз. Міне, мен де өзім Мобизен секілді видео түсіріп жатырмын. Сау болыңыздар! Ұнаса, лайк басып, комментария жазыңыздар. Егер сіздікі Мобизеніңіз дұрыс болып ашылса, онда комментария жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар! Сіздермен бірге Баха KZ. Сау.